Жалғас, Гүлнар бар ғой, көйлек сатып алыпты. Бақыт оған тағы да алтын сағат сатып әперіпті. Өзім көрдім, әп-әдемі. Менде ғой ештеңе жоқ. Көйлектерім болса ескірді. Сағат сәннен қалғалы қашан. Айгүл, мен жаныма не батып жүрген білесің ба? Жаныма не батып жүр? Сен осының барын ойлап жүрсің ба? Жаныма! Шынымен саған батып жүр ма жаныңа? Иә, батып жүр. Маған бар ма сенің? Иә. Көйлектеріңнен гөрі сонау Антарктидадағы мұз тауларының еріп кету қаупі бар ғой, қатты мазаландырады. Біз деген табиғатты неге сыйламаймыз осы? Айтшы өзің. Қош, сен неге осылай мен ылғи кекете бересің, а? Сен мен сүймейсің. Мен табиғатты да сүю керек қой. Қазір сүйіне, сүймене, қалтаңда ақша болмаса еш нәрсені дәлелдей алмайсың, Айгүл. Астанаға мені жұмысқа шақырып жатыр. Әйелім бармайым, өзің кете бер десе жақсы болар еді. Бір суретші болыпты, бойдақ бірақ пәтерлі. Ғашық екен ол мықты, сезім байлығы келді. Миллион, миллион, миллион роза пай. Ән салсам шабытым, шабытым қозадай. Эх, шіркін, махаббат деген қиын ғой. Қалдарың қалай, Жалғас пен Айгүл? Жағдайымыз жақсы, естай мен естай. Көңілдісің ғой. Ай, несін айтасың, тағы да ғашық болдым, тағы да қарамады. Мәссаған. Бірақ мен бәрібір бақыттымын. Өйткені мен ғашық бола білетін адаммын. Жалғас, сен шыныңды айтшы, Айгүлді қанша процент жақсы көресің? Қанша процент несі, оның есебі болам естай? Нарық заманда бәрі есеп. Тек қана өнер ғана есепсіз. Ол деген сезім, сезімді тек қана суретші ғана түсіне алады. Яғни мына мен. Суретші. Ау, суретші кел шайға. Біздің ауылдың, біздің ауылдың жігіттерінің бәрі махаббат, махаббат, сезім деп. Суретін де мен саған. Сен мен үшін салған суретте есім.
жігер шабыт бірге қосылған. Жігер шабыт бірге қосылған. Жігер шабыт бірге қосылған. Қой, мен қайтайын. Сендер мен қызық емес, сендер қызықсыңдар. Біз қызық болмасақ та мына тамақтан шығып кетсең болатын еді. Мәселе онда емес қой жалғас. Мәселе басқада. О. Мына не бол? Ұялы телефонның нөмірін айтайын ба? 320-2301. Бірақ звондамай ақ қойыңыздар. Үш ай болды төлеген жоқ едім. Екі ай болды өшіріп тастады. Жүріңіз, мынау құтты қонақ келсе қой өгіз табады дейді. Өзімізді осы ауылдан көреміз деп ойладық па. Осы мінекі мынау үйді кішкене бұзып. Сәлеметсіз. Жүрмалаға қолдағы бала ғой. Осы кішкене үйді саламыз ба деп едік, бұзып жөнде құйуы болмады. Негіз бар екен ғой, жақсы болатын түрі бар. Ой, бая, өзің немерең емес пен мінекі тұр өзің күлгенде. А, рахат қой, рахат. Үлкен немерем. Бұлайлы рахат. Мұна балларылғы әкен сүйсініп көріп отырады. Мұна мен кішкентайын немерем бар. Ай, рахмет. Әлгі, мұна енді осы асыл әжем, асыл әжем деп ән салып жатады. Соған қарағанды өзіңді жақсы көреді ау деймін. Енді біздің қазақта үлкен немере атасы мен апасының баласы болып есептеледі ғой. Сол жағынан енді өзім бауырымда өскен, кейіннен оқығанда сол мектепте де өміріміз бірге болды, 10-шы класс бітіргенше, орта білім алғанша. Сол өзіме тән бала ғой енді, сонан енді жақсы көретін рас. Әй, таусын бастары келінеге кетіп еді, шай жөндіңді мұна қонаққа, ұят болмасын. Мұна әлгі өзіңізді неше бала, неше немере бар? Енді қазақ біздің ертегезде қанша бала берсе Құдай берді деп дүниеге әкеле берген ғой. Сол енді 10 баланың анасымын. Ақсақал. Дұрыс екен. 8 ұл, 2 қыз отбасымызда. 22 немере бар. Ой, ой. Енді сол рақаттан бастап, үлкен балалар мен немерелер мережетті шөбір өсейсем деп сон армандайым ғой. Дегеніңізге жетіңіз әлгі. Өз бөліңнен ұлтылса ұзарғаның өмірдің сүйсен өгір немере шөбірі алыстайды өліңің дейді біздің әлі. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Жақын отырып шайға жоғарыңыз. Рахмет, рахмет. Мұна жоғары шықсаңыз, бұй бойын. Біздің қазақта келін деген кәрдесе де келін бөп есептеледі, жоғары шыққан мұңғайсы болады қойды отырмен, кешірерсіз оған. Жол біліп, жөн білгеніңізден айналайын. Елдің атын ер шығарат деп, мұна Дәулет Тұрлыхандай ұл тауып бердіңіз қазаққа, батыр тауып бердіңіз. Осы балаңыз енді кішкентай кезінен өзі қағылез балам еді, жоғалды өмір осылай тәрбиелеп шығарды ма? Әке балаға сыншы дегендей сол жаңағы өзіңізге айтқан 8 ұл. 8 ұлды тәрбиелеу дегенде оңайға бізге соққан жоқ. Енді бәрі де спортпен шұғылданды, қыздар болсын, ұлдар болсын. Спорт деген енді бір денсаулықтың кепілі деп бір керемет. Мына Совет кеңес одағы кезінде де осы спортқа көп көңіл аударылды ғой. Енді осы балаларды сол кішкентай 4-5 жасынан бастап мынандай қомша құрақ көрпелерді салып қойып бір бөлмені босатып сол балаларды кішкентай әгі ұялас күшіктер сияқты ойнап жаңағы мойындарын үйретіп әлгі шеміршектері құлақтарын сынып қалмасын дегендей сөйтіп баулай бастады. Сол кезде осы Дәулеттен бір келешек Қажымұқан атасы сияқты бір балуан ізбасарлары шығады ау деген үміттемін деп осы балаға көп көңіл аударды. Үлкен атамыз, Тұрлыхан атамыз енді атын атаған қаталар ренжімейтін шығар. Атын атап жүргенде дұрыс қой деп ойлаймыз бір жағынан. Аталмай қалғаннан гөрі. Енді Қажымұқан Семейге бір келген кезде осы атамыздың үйінде қонақта болған екен. Сонда сол кісіге мына Дәулеттің әкесі Болаттың аузына түкіртіп
Мәнекей. Өзің өзің болмаса кейінгі бір балаларың осы қажымұқан атаға тартсын дегенде ырым жасаған екен. Мәнекей. Соны көрген елдер үлкендер айтады. Содан естіп мен ойлайым, бұл қазақтың қай сөзі болсын, мына ырымы болсын, соның барлығы да дұрыс келеді ойлайды. Деп келеді ғой, деп келеді. Мына менің ана қолымдағы балам. Бұл да әлгі күрескен. Енді мен несін айтып отырып айтып жауырын жерге тиген жоқ, бірақ күрестіре мандытпады, оқуды да оқып мандытпады, қазір осы ауылда жүр әлгі. Ауылда қалып қойды. Тентіреп жұмыссыздардың бірі. Осы жаңағы өзіңнің әлгі жекеменшік мектебі бар дейді. Ол сонда ол неғыған мектеп, ол жеке мектеп бола ма сонда? Рас айтасыз, енді қазір ана еліміз тәуелсіз болып, өз өзімен діні де тілі де қайтып кет, бір керемет бір жақсылыққа кенелдік қой. Иә. Yeah. Ал енді білім ерекше ғой. Өзіңіз білесіз жаңа мына үлкен балаңызды күресет деп, өз денесінен де көрініп тұр күресетіне. Yeah. Әлі де кеш емес деп ойлаймын мен. Иә. Yeah. Қазақтың жігіттері мықты болған ғой. Қазір қазақ мектептері көбейіп ашылып жатыр. Yeah. Оған да тәуба дейміз. Ал енді жекеменшік мектеп туралы айтасыз. Жекеменшік мектептің енді біздің мына өзіміздің үкіметіміздің мектебінен онша айырмашылығы жоқ. Yeah. Сол бір министерство, білім министрлігінің бағдарламасымен жұмыс істейді. Сол министрлік бағынады. Тек қана айырмашылығы баланың саны аз. Ал енді басқа мектепте бір сыныпта 30-35 бала оқып қалса, ал енді жекеменшік мектептерде 10 бала, тіпті 5 бала оқитын сыныптар кездеседі. Иә. Сонда баланың білімі тереңірек болады екен. Енді 40 жыл ұстаз болыппын. Оның 15 жылдай сол мектептің басшылығында, жетекшілігінде жүрдім. Сонда өзімнің ойым осы болашақ деген бір мектеп ашып, болашақтың бір жастарын тәрбиелесем, елімізді танытатын, елге қызмет істейтін, кішіпейіл, инабатты, нағыз қазақтың азаматы жігіті дегендей. Сондай балалар өссе деп тәрбиелеп, оқытып жатқан жай бар. Кейде осы айтады, жаңағы жеке мектептерде ақшасы көп дейді. Оған біреудің жағдайы болады, жағдайы болмайды. Сол жаңағы тек қана ондай мектепті шенеуніктің балалары оқиды екен дегенде сөздер шығып жатыр. Оны қалай білуге болады? Қазіргі заманда кім баласына төлемақы беріп оқыта алады? Және қазақтың қонағы бар, туған туысқан да көп, оларға көмектесіп былай дұрыс қарсы алмасаңыз өкпелеп қалады туысқан арасы. Бәрін ойластырамыз ғой. Иә. Енді ана баласына төлеп оқытып жату деген енді ол баланың ерекше білім алуына сол атана жанашыр болып, келешегін ойлаған атана деп ойлаймын. Иә. Yeah. Айтпесе қайдан алып төлейді? Иә. Yeah. Ал енді біздің мектептің төлейтін балалар да бар, төлемейтін балалар да бар. Менің енді жаңа өзіңізге айттым, 10 баланың анасымын деп, сол көп балалы ана бұл балалардың тағдырын көп ойлайды екен. Иә. Yeah. Мен осы биылғы оқу жылында мына Шымкент облысының Түлкібас деген ауданының тіпті шеткер бір ауылынан Ахан деген баланы анасы алып кетті. Иә. Yeah. Жағдайым жоқ, бірақ енді осы баланы сіз көп балалы анасыз, баланың жағдайын түсінеді деп естіп әкеп отырмын деп. Сонымен сол баланы алып қалып, мен өз мойнымменен өз баламдай асырап сол оқытып жатырмыз. Дұрыс екен. Өйткені өнерлі. Өнерлі баланың бәрі ауылда. Сол сияқты талай-талай балаларды әлі әкелемін ғой. Дерім сау болса, құдай бұйырса, сондай балаларға жәрдемдессем деген ойым да бар. Е, дұрыс екен. Ал енді ағай, мына дәміңізге көп рахмет. Сізді бүкіл халық болып сыйлайды. Сіз де бір сыйлы азаматтың біреуісіз. Е, рахмет әкім. Мына мал ұстап отыр екенсіз. Иә. Ауылдай енді сауылдыңда жағдай жақсарып келе тұр ғой қазір. Иә. Ерінбей еңбек етсе. Мына балаңыз да қазір жұмыс істемесін дейді, бірақ енді үй шаруасы да көп қой. Енді келін болса базарға кеткен екен. Иә. Онда ептеп әлгі саудасына да андаймын да жұмыстарына бармаса болмайды ғой. Дұрыс айтасыз. Сол кезде келіннің орнында да жұмыс істеп кетеді екен айналайын. Көп көп рахмет. Үйрендік апа, қазіргі заман үйретті ғой бәрін. Енді рұқсат болса тағы да әңгімелесерміз.
аман сау болыңыздар, тағы да бір көптен көрмеген бір кемпірлер бар еді. Фәриде, Әтен деген. Со көптен көрмебедім, соларға барып, амандықтарын біліп, қал жағдайын біліп. Дұрысақ. Қайтсам деп отырмын, ұлықсат берсеңіз. Ұлықсат береміз ғой, бірақ енді мұна соншы жерден келіп осындай. Рахмет. Үлкен батырымыздың анасы тамына үйді тамашып кеген. Рахмет, рахмет, рахмет. Қайтарда анау әлгі кемпірлерден шыққаннан кейін соғыңыз. Соға кетем, соға кетем. Келіп балар, ұйбай мені өзіңіз шығарып сұрайды. Сіздің келініңіз өзі талай жас келіндерге үлгі болатындай келін, сол келімен бір әңгімелескім де кеп жүр. Е, құдай қаласа, қазір қайтқаныңызда соқсаңыз әңгімелесесіз. Мына әлі Дәулетке айтып осы. Жаным, бір кел. Мына немеремді жаңағы әлгі спортқа бірдеңе ұятқа қалдырмайды, талабы бар өзінің. Мына біздің болашақ мектебінің балалары сол Дәулеттің күрес мектебі ашылған ғой, сол мектепке автобуспен келіп аптасына екі рет дайындалады. Сол дайындалған кезде осындай балалар бар еді. Сіздің де балаңызды кейін мектепке барғанда ала кетеміз ба? Мінекей, құдай разы. Ал енді айналайын, көп рахмет жаным, әкел, бақытты бол, айналайын. Жүріңіз былай қарай. Мен шығарып санайын дейді, қауіп болмасын. Ұялы телефоным болса да бар ғой, жұмыс істемейді. Соған қатты ұялып жүр. Мынау қайда жүр екен, ә? Пошта. Осы бұл жерде бәрін берін шығарсыз, бақыт екен, білмейсің ба? Байқамадым. Саларды ма? Саламатсыз ба? Бізге еген бақыт керек еді. Бізде бес адамның аты бақыт. Екеуі жігіт болса, ал екеуі қыз, ал біреуі әйел. Қайсыз жігіт? Жігіт емес, жігіт емес. Мүмкін қыз, мүмкін әйел, біз әлі танымаймыз. Екеуі сиыр бағады? Біреуі сиыр сауат? Қайсыз сиыр? Ол сиыр сауатыны. Өзі әдемі, өзі ақылды, өзі пысық болу керек. Ой, онда жолдаймыз болған екен, сол жаңағы сұлы әдемі пысық сауыншы атын бақыт мен боламын. Бақыт бер беріңіз, біз сізден сұхбат алып жүрейік. Бақыт, сіз бақыт деген сөзді қалай түсінесіз? Бақыт деген сөзді жауын деп білемін. Неге олай? Өйткені жауын жауса көп шөп өседі, ал көп шөп өссе сиырттық болады, ал сиырттық болса сүт көп болады емес пе? Сүт болса, ел ағарғанға қарып болады, а бақыт айлыққа қарып болады. Ал кім сіз болып істейсіз? Мен... Сиыр жемесіз бе? Жоқ, мен жылқышымын негізі, бірақ қазір жұмыс істемеймін. Уақытша жұмыс істемеймін.
Құдайға шүкір, сиыр сатып ап, үнімнің қорасына қойып қойдым. Арықтап кетпесе дұрыс болар еді. Қайда жүрсің, а? Жеңістің үйіне барып кепсер алып келдім, не? Жеңісің бітпейді екен сен. Үйге қонақтарға барып. Кім келді? Кім келді? Мәрзе апай келді, ана. Кокомач мен биен суғарып көлейін. Жарайды айтам. Тағымыр жақ кетіп қолма. Кеттейін, кеттейін. Айналдырған сол бір өпші адамы сиырымыз бар. Қаздаған тауық сол. Қойымыз бар бір бес алтай. Енді қазаққа маустамасын. Келіңіз, тұрлетіңіз. Маустамасын болмай қалды ой қазаққа. Ой, ой, мал дейтін. Қазы ауылда мал дейтін. Ой, ой, малда қалмады ғой мінекі. Малдың бәрін бір дене керек қос осын балылар малды ала жүгіріп сатар. Жалғыз менің пенсияма қарап отыр ол бай. Ой, бай. Мұна әлі көздерім әулетада тұрасындар. Сол жердің күнде өлікті мұнау ауасын жұтып, суын үшіп жүргенден кейін қадырын аса біле бермей ұмытып кетіп жатасындар ғой. Жамбылдағы мұнау Амангелді ағаң ғой келінім. Таним ғой ата таним. Жамбыл демекші, мұнау жамбыл дегенде несіме түсіп атыр. Мұнау жамбыл атамыздың атын ауыстырып, таразы деп қойдыңдар. Мұнау әлігі бұрын көзінің әуелі ата деген аты да жақсы меді, оған қалай қарайсыз. Жамбыл деген аты да жақсы еді, бірақ енді Тараз деген енді бұрынғы кертеден келетқан аты болғаннан кейін соған сол енді Жамбыл облыс деген аты бар ғой енді, бірақ Тараз деп сөйтіп қойды енді. Енді әулие ата деген атшы. Ода жақсы ат енді, бірақ енді әулие деген ата деген өзі бұрынғы үлкен ат қой енді. Енді оны әулие ат дейтін үшінде әулие жер өзі. Қазақтар айтады ғой, таяқ ұстап барсаң әулие атаға бір қора қой деп қайтасың деп. Өзің кейінгі кезде, соңғы кездерде мұнау әулелерге көп көңіл бөліп солармен айналысып жатыр деді. Бұл енді тарихқа бір жолата ауысқаным ба? Жоқ әлде сол күшілер аян беріп жол сілтеді ме? Тараз деген жерде мынау Қарахан атамыз бар, Айша бабай апамыз бар енді, оның үлкен кісенесілері бар, мавзолейлері бар енді, әлі осы жөнделейін деп жатыр. Енді ертеректе бізде тек тұрмас әулие деген үлкен таудың Жамбылдың төбесінен қарап тұратындай үлкен жерде соның өзі мавзолейі болған екен. Сол кейін бұзылып, кірпіштерін алып кеткен, сонан енді қазір тек несі соларында бұрынғы мавзолейдің сүйреті бар. Бір енді бірақ сүйерді бұрын шашылып жолдары жаңағы әбден бұлығып сояқтың бәрі өпші мынау жаңағы не дейді, сұлалқы сияқты болып кеткен еді. Сол бір барғанымда көріп, өзі ел көп барады. Далада отырып, далада түнейді, әуле деген сөз адамға көмектеде болуы мүмкін. Сол енді елдер барғаннан кейін, ел енді босқа бармайды ғой. Соны ой келді, осыны мен жөндейін. Соны енді мынау Қалмұрза айт дейтін бір бауырыңыз, сонда бізді әкім болды ғой. Сарыбай. Сіздер көп айтасыздар осы Сарыбай арасында арасында. Енді алғы біз сол жаңаған аяққа мына баланы жұмыс қорнастырма. Өз туыс болып болады. Сол енді сұрадым әкім болғанда осы басын көтерейік, осының жағдайын жасайық, егер болмаса мен өзім соны бастайын деп. Сол кісі айтты дұрыс, Амангелді аға осын бастаңыз. Соған енді өзіңіз фонд ашыңызда өзіңіз бастай беріңіз. Біз енді бюджетте ақша жоқ, өзіңіз жағдайыңыз қарап көріңіз деп. Сол енді сол бастап. Соны бір құда қалады, бұлтырдан бастадық, Жамбылға келгенде Жібек жолында тұрмыз ғой. Ел келеді, бұл Қазақтың көне тарихын 11-12 ғасырдан тұрған нәрсе ғой ол. Соны ел келіп көреді, көріп басына барып, жаңағы өздерің жаңағы ықыластарын білдіріп, жаңағы басына барып түнейді кейбіреулер. Соның басында болады, сонда мен ойлайым, өке ол енді үлкен жұмыс, бұл халық үшін ғой. Қазіргі өзіңнің жұмысың қалай, сонда мен әлгі елдің бәрі бизнеспен айналысып жатыр, бизнеспен жоғалды, әкім болып кеттің ба? Жоқ, енді ол енді бизнесмен емеспіз енді. Олар істейді, бірақ мен анау
Өзі әкімшілікті орынбасар болып істегеннен кейін осы госстандарт дейтін, мемлекеттік стандарт дейтін облыстарда бар сондай бір центр. Ол нені атқарады сонда? Ол енді үлкен жұмыс қой. Бұл енді біз қазақ не берсе де жей береді деп жей береміз ғой кейбір. Не берсе жей береміз кейбір кезде. Енді ол заман өтіп бара жатыр. Мынау енді стандарт деген нәрсе, өзі стандарттың сөзі. Мынау тамақтың сапалығы, заттың тазалығы, сонымен бірге мынау киімнің таза, оның сапалығы. Соған біз қызмет жасаймыз. Мынау заводтардан шыққан, өндірістен шыққан заттардың, олардың сапалығы дұрыс болуын, соларды біз жаңаға өзімізді жаңа тексеріп, оларға сапалық қағаз береміз. Бізге терең қарамаса болмайды. Мынау әлемде стандарт біз жақындауымыз керек шығарған затымыз. Мынау киіміміз, тамағымыз, сыртқа шығаратын үлкен заттардың бәрі соған келу керек әлемдік стандартқа. Ол енді әлемдік стандарт деп жатырсың балам. Қазір мінекей магазиніңе барсаң да, базарыңа барсаң да Қытайдың стандарты болып кетті ғой ол. Енді соны тоқтатуымыз керек, дұрыс айтасың. Көп Қытайдыңкі, мынау біздің анау міндетті түрде сол сападан өтуді қағаздарын біздің үкімет қысқартып жіберді. Мен алып басқа мына Россияда, мына басқа есенге дейді, оларда қайта көбейтіп жатыр. Олар мына келген заттардың жақсысын жібереді де, жаманын жібермейді. А біздер алады да жамандарын да бәрі әйтеуір әкеле беру керек, ол арзан. Елдерге ал енді жақсы заттарды мынау шығаратын кәсіпкерлер, ол өз біздің енді бағасы сәл қымбаттау болады. Себебі бізде енді анау электр энергия дейді жаңағы, газ дейді, олардың бәрі сәл қымбаттау. Анау арзан әкеледі, арзан өтіп кетеді, ананы шығара алмай. Біз оларды біз тоқтатуымыз керек ояқтан келгенде. Не істесеңдер де әйтеуір елдің игілігі үшін істесеңдер болды да. Мынау енді өзің қанша балаң, немерең бар ма? Бар енді, олай құдай шүкір. Ол жағынан енді мынау бір жеті баламыз бар енді, оны әйтеуір құдай тауып. Неше бала дейсіз? Жеті бала. Жеті немере. Балалар енді алды, бәрі қызметте. Амангелді аға, мынау Ермек Серкебаев сияқты сіз ән салады дейді, рас па? Ойбай, енді ол. Олар ептеп келеді енді. Бұрын мен оны, мен сіздерге айтайын, келін айнайын мынау. Жас кезімде осы Ермек Серкебаевтың киносын көргем, «Наш милый доктор» деген. Сонда Ермек жас адам, біз жаспыз кішкене, сол Ермекте болсам деп армандайтын. Мен енді бір келін сұраса айтайын енді. Дұрыс. Ондай өнерің болса, енді осында келетін адамдардың бәрі. Солнце синебе, серебряной весне, нежно улыбнулась мне, ветер озорной, лети, спеши со мной, как наездник на коне, надо мной небо синое, облака лебединое, и плывут, и зовут, дали под за собой, через все расстояния, через все ожидания. Я пройду и найду путь тебе ломадной. Где тебе искать, как тебе найти, что прошло в твоих глазах? Кто расскажет мне, ты дальний в стороне или рядом в двух шагах? Надо мной небо синое, облака лебединое. И плывут, и зовут дальний плод за собой. Через все расстояния, через все ожидания я пройду и найду путь тебе ломадной. Кейінгі кезде қонаққа барамыз ғой. Шамалы іше бастасам, болмаса бір сөйлей бастасам ше, әйелім бәсе аяғымды баса шымыр іше бастайтын болар. Бұрын ондай жоқ еді. Шай алып отырыңыз, ыстық-ыстық. Ауылға жиі келіп тұрмын. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Әділетсің өй, қайдан жүрсің? Жүріп жатырмыз ғой. Кел, отыр бер. Қала жақтан келе жатырмын. Жалғас қайда? Жұмыс қалайын деп келіп едім. Ойпырмай, өзің жұмыс жүріп, біреу жұмыс қалып қарқ қылам демей ақ қош. Бұған жолатпау керек ата Жалғасты, арақ ішеді. Білемін ғой. Ой, ақсақал,
Айгүлдің сөзіне сенесіз бе не? Осы Айгүлдер ғой, бізді жалғас екімізді шет-шеттегесін осылардың сөзін жерге қалтырмайық деп шық қоямыз. Айтсоның шектен жүрген жоқпыз біз. Қоқ шіркін ая. Біз міне екі апта болды арақ қойғалы, енді бизнеспен айналысайық деп отырмыз. Қоқ шіркін де бизнеспен. Білем ғой мен сендердің қандай бизнеспен айналысатындарыңды. Мен бәрін білем. Анау әлгі металдарды ұрлап, электр бағандарынан қиратып, темір сым темірлерінен сатып. Мен енді айтпады деме бар ғой, өз қолыммен сендерді ұстап беремін. Жетеді ғой осы күнге дейін істегендеріңе. Жоқ ақсақал, мен 5 тонна арзан спиртті алып келдім. Егер мына құдықтың суы аман болса, осы ауылды араққа қарқ қыламыз. Ой жетсін. Енді бір 2 айдан кейін көрде тұрмыз. Жалғас бір машинадан мен бір машинаға теуіп шыға келеміз. Ой бір май деймін. Мінекей, осылардың сөзі мінекей осындай. Бұған не айтасыз? Ой, бұны как осы әңгіме ғой. Бізде бір үш арақ заводы бар. Үш арақ заводы. Тараз жаңағы, бем дейді Махмадовой. Сон Мұса, сонда бір завод бар. Сол арақтан өтпейді ғой жартық. Құмба, 155-160 теңге, осы жаңа спирт әкелгендер әкеледі, суды қосады да, 60-70 теңгеден ұра береді. Сонан біздің жаңа бюджетке ақша түспейтін сол. Осындай бизнестерден біз сол қақырас тексеретін адамдармыз. Мінекей, сол осылардың көзі құрту керек, мінекей бар ғой. Ол енді бұл, сол ең жаман нәрсе бұл өкіметке де зиян, халыққа да зиян, адам өліп жатыр ғой тағы. Адам өліп жатыр, жаңағы спирт әлгі Қытайдан әкеледі дейді, ол жаңағы жаман спирт деп жатады, естіп жатады, осы ауылда да сатады, білеміз. Оны қойындар енді, ол спирт жаны жоламайын анай сенің. Ой аға, оны біз жасамағымен бәрі басқалар жасайды. Одан да өзіміз жасап қызығын көрек те пайдасын көрек. Біз де ел қатарлы өмір сүрмейміз бе? Ел қатарлы сүрсең басқада өмір сүруге болады ғой айналайын. Жалпы мен енді аға бизнеске кетіп тұрған адаммын. Дегенмен де осы екі шекті жалғыз қақпаққа бір соғып кетейін. Әжептәуір өзінің дауысы бар. Осы бала өлең айтқан кезде марқұм Жәнібек кәрменін тесім аламын мен. Қарқаралы басында жалғыз арыша қатқа жүрек сол қалқа мұсылманша кешкенеден бір көскен құрба медің ау ғұмыры өппе уадаригай шеркін айалды ғанша өттің жалыған кештім сайрам уа шеркін боз бала жастықтың әсері қақау салдымы сайранай көл жағалай бітеді көк шығырақ ән салмағын қайды дау ләйлім шырақ қозы бай мәжіліс бұбау әнекен сонда салған уадаригай шіркін ай жайма шуақ өттің жалыған кештім шіркін боз бала жастықтың әсерімен ахахау салдымы сайранай қайыры дауысыңыз жақсы екен ғой бұл қайырағы бұр арақты айтқанша осы домбырадан айырылмасаң бір жерден шығасың осымен ұят болмасын бағдарламасы аяқталып келеді. Сауда жасамасақ та бизнесмен болайық ағайын. Мынау қазір аман келді жанау
екі әйел алу туралы сөз шығып жатыр. О, мынау келін бала тоқал алу рұқсат берем ба? Енді. Мынау сөзіңіз енді қызықты, енді мынау мен өзім ойлаймын, бір 35 жыл салшықты.